Кенжеғожа Салтанат, Ербол қызы. Ақмола облысы Егіндікөл ауданы, номері 1-ші Егіндікөл орта мектебінің 5-ші сынып оқушысымын. Абай Құнанбайұлы, қыз. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау, танымас, тірі жанды, үсті басы аққыры, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік, аяз бен қар, кәрі қонақ құс келіп әлек салды, шұбадай бөркін киген оқшы айтып, аяз бенен қызары бажағылды. Бұлттай қасы жауап екі көзін, басын сіркісе қар жауап мазанталды. Бұрадай бір сақыны долданғанда, алты қанат ағырда еше қалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы доңғалып үсік шалды. Шиде мен тон қабаты киген малшы, бет қарауға шынамай терс айналды. Артепкенге қажымас қара жылқан, жердегі қырғына азап қалды. Қыспен бірге тұмсығын салған қасқыр, малшыларын қорқылмай әйткен алды. Соңғысын малдың жайып өзетіндер, екөлтірмес қайрат қалып ұсқан алды. Итчеген шеқонды бай